Дұрыс айтасыз, ол газ мәселесін көтердіңіз, баяғыда мынау Жамантай істеп жатқан кезде маған көп хабарласатын. Былтырда келіп біраз ауылдың мәселелерін шешіп бергенмін, газ мәселесін. Осы сіздерге де келіп тұрған болса, ол қосылу керек. Газбенен келіп тұрған. Жоқ, алдыңғы жылы бюджеттен ақша бөлінген айтылған. Мен депутаттармен сөйлескенмін. Неге бөлінген бюджеттегі ақшаны басқа жаққа жұмсайды? Ешкімнің ақысы жоқ. Шетелде ол үшін де жұмыстан алынады. Бюджеттен бөлінді ма? Оны қадағаламаған депутаттар нашар адамдар. Бюджетті бөлдің ба, қадағала, будь добрый. Қаяққа кетті ақша? Саған біз газ қасты демек қой. Сонда бюджеттен бөлінген ақша мынау мына үштейді. Мына жерде ПМК дейді. Осы елді мекен осыдан Арыста қай жыл болды жарылыс? Сол жыл біту керек еді. Кетті ғой. Арыстың несі бар ма? Проектісі кейін ғой, бадат бар. Сұрап қойған ғой, сұрап өтіп кетейін деп жатыр. Осы ауылдың әкімшілігі оны қадағалау керек. Кеше деп қалған түже. Депутатқа айтамыз ғой, сізге. Депутатың кім? Шылмырзаев. Бүйтеміз онда. Депутаттарыңыз Нұр Отан арқылы бұл кісінің электрондық поштасын тастасын. Маған жазыңыздар. Болды ғой, айта бергенде не алады? Болды ғой енді, бәрі. Болды. Болды. Ереке жақсы. Ояқ айтып бар. Иә.